Бір кісі көрші жігіттің орекені жайлы жалған сөз таратып жүреді. Күндердің бір күнінде ол жігіт ұрлыққа байланысты күдікпен тұтқындалады. Бірақ нақты дәлел болмағандықтан біраз күндерден соң босатылады. Жігіт жала жапқан кісінің үстінен сотқа шағым түсіреді. Сотта ол кісі: «Бұл сөзді жай әншейін айта салған ем. Мен негізі еш жамандық ойлаған жоқпын» деп ақтала бастайды. Сонда қазы: «Мен үкім шығарар бұрын сіз бір қағазға бұл жас жігіт жайлы не ойлайтыныңызды жазып, сосын ұсақтап жыртып үйіңізге қайтарда көліктің терезесінен лақтырып жіберіңіз. Сот ісін ертең жалғастырамыз» деп үйіне қайтарады. Келесі күні әлгі кісіден қазы енді барып кешегі шашып жіберген қағаздың бөлшектерін жинап түгендеп алып келіңіз дейді. Оған ол кісі таңғалып: «Оны қалай жинамақпын? Ол қағаз бөлшектерін баяғыда жел шұрып әкетті ғой. Оны қайдан таппақпын» деп абыржып қалады. Сонда қаз оған: «Сіздің 30 тістен шыққан сөзіңіз де сол секілді. Айтылған бойда ел ішіне тарап кетеді. Оны қайтара алмайсыз. Ал ол сөз болған адамның өміріне, абыройына зиянын тигізіп жатады» дейді. Егер бір адам жайлы жақсы сөз айта алмасаңыз, онда мүлде ештеңе айтпай қойғаныңыз жөн. Өйткені айтылған сөз атылған оқ. Адам сөйлемей тұрып өз сөзінің қожайыны болса, сөйлегеннен кейін сол сөзінің тұтқынына айналады. Ғайбат айтушы ұрыдан да жаман. Өйткені ол адамның ар-намысына, сеніміне қол сұғады. Ал оны қайта қалпына келтіру өте қиын.